Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде арқа ақпарат, сіздермен Рахат Сейтқан. Сурд аудармада Оксана Течка, алдымен аңдатпа. Өлкелер өркендеп, өркенетке ұмтылуда. Ұзынкөл ауданына қарасты Обаған ауылында оң нәтижеге ие істер көп. Бірінші сәуірде балаларды бірінші сыныпқа қабылдау басталады. Қабылдау тәртібіне қандай өзгерістер енгізілді. Ұстаздық еткен жалықпас. Қостанайда Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі педагог Биялаш Сүйенкинамен кездесу өтті. Мемлекет басшысы ішкі істер министрі Ержан Сәденовті қабылдады. Президентке елімізде заң және тәртіп қағидатын орнықтыру, кезгелген құқық бұзушылыққа мүлдем төзбеушілік жағдайын қалыптастыру мақсатында жүргізіліп жатқан жұмыстар жөнінде есеп берілді. Ержан Сәденов ведомство өз қызметі барысында мемлекет басшысының ішкі істер министрлігінің кеңейтілген алқа отырысында берген тапсырмаларына сәйкес құқық бұзушылықтың алдын алу және азаматтардың құқықтық сауатын арттыру мәселелеріне баса мән бере отырғанын баяндады. Соның нәтижесінде жыл басынан бері қылмыс деңгейі төмендеген. Атап айтқанда ұрлық, тонау, қарақшылық, сондай ақ отбасылық, тұрмыстық және көшеде жасалған қылмыстар, кәмелетке толмаған және бұрын сотталған азаматтар істеген қылмыстар айтарлықтай азайған. Мемлекет басшысына құқық бұзушылықтың алдын алуға бағытталған бірыңғай заң әзірлеу, тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы күрес жөнінде арнайы бөлімше құру үшін қабылданып жатқан шаралар туралы мәлімет берілді. Бұдан бөлек президентке ұйымдасқан қылмысқа, есірткі қылмысына, экстремизмге қарсы іс-қимыл жұмыстарының нәтижесі таныстырылды. Министр киберқылмысқа қарсы күрес жүргізетін дербес қызмет құрылатынын жеткізді. Сонымен қатар Ержан Сәденов орта буынға жататын басшылық құрамды кезектен тыс аттестациядан өткізуге дайындық барысы жайында айтты. Кездесу соңында Қасым-Жомарт Тоқаев еліміздегі құқықтық тәртіп пен қоғамдық қауіпсіздік деңгейін одан әрі арттыру жөнінде бір қатар нақты тапсырма берді. Президент тапсырмаларын орындау бойынша заң мен тәртіп қағидатын және құқық бұзушылыққа мүлдем төзбеушілік принциптерін қамтамасыз ету шаралары туралы қылмысқа қарсы іс-қимыл, кезектен тыс аттестациялауға дайындық жөнінде баяндадым. Кездесудің қорытындысы бойынша президент құқық тәртіп деңгейін арттырып, қауіпсіздікті одан әрі күшейту бойынша бір қатар тапсырма берді. Премьер-министр Олжас Бектенов елдегі арнайы экономикалық аймақтардың жұмысын сынға алды. Өйткені көп үміт күттірген жоба тиісті нәтиже көрсетпей отыр. Ал елдегі инвесторлар әлі күнге дейін кедергілерге тап болады. Тіпті бір терезе қағидасы осы күнге дейін іске асар емес. Үкіметке инвестицияларды қолдау шараларының тиімділігі қаралған болатын, жиында Олжас Бектенов инвестиция тартудың нақты жоспарын әзірлеуді тапсырып, саланы дамыту үшін 4 бағытты айқындап берді. Елімізде 14 арнайы экономикалық аймақ бар. Мұнда түрлі зауыттар шоғырланған. Ақша салып, өнім шығарам деген инвесторларға көп деген жеңілдіктер жасалады. Бірақ инвестиция тартудың құралына айналып, өндірісті арттыру тиіс арнайы аймақтардың жұмысы көңіл көншітпейді. Тіпті кейбірі жартылай бос. Өйткені инвесторлар тарапынан қызығушылық төмен. Біздің арнайы экономикалық аймақтарды реформалау әрекетіміз олардың тиімділігін арттыра алмай келеді. Оны мойындау қажет. Сондай ақ біз басқарушы компанияларды қамтамасыз етуге қомақты бюджет қаражатын жұмсап отырмыз, бірақ олардың тарапынан инвестиция түрінде тиісті қайтарым жоқ. Қайтарым болмаған соң пайда да жоқ. Сондықтан үкімет басшысы экономикалық аймақтардың тартымдылығын арттыруға жетті. Әсіресе өңделген өнім шығаруға ұмтылуымыз керек. Ал ұлттық экономика министрі инвесторларды қызықтыру үшін экономикалық аймақтағы жер учаскелерін сатып алуға мүмкіндік беруіміз керек дейді. Барлық инвестициялық міндеттемелер орындалғаннан кейін арналы экономикалық аймақ қатысушылары үшін жер учаскесін сатып алу мүмкіндігі көзделген. Сондай-ақ арнайы экономикалық аймаққа қатысушылар үшін инвестициялар неғұрлым көп болса, жеңілдіктер соғұрлым көп қағидаты бойынша салықтық жеңілдіктер берудің сараланған тәсілі енгізілді. Биыл негізгі капиталға 22 триллион теңге инвестиция құйылады деп жоспарланған. Бұл былтырғы көрсеткіштен әлдеқайда жоғары, бірақ бәрібір жеткіліксіз. Сондықтан премьер-министр инвесторларды елімізге қаржы құюға дәл үкімет отырысының үстінде шақырып, арнайы үндеу жолдады. Сіздер мемлекеттік және құқық қорғау органдары тарапынан ешқандай қысым көрмейсіздер. Оған ешқандай күмән болмасын.
Керісінше, үкімет сіздерге сенімді, әр ашық әріптес болады. Ал ұлттық экономика министрінің айтуынша, әріптес болуға ниетті шетелдік компаниялар жетерлік, тек соларды тарта білуіміз керек. Оның үстіне Ресей Украина арасындағы жағдайға байланысты 41 компания бизнесін елімізге көшерді, тағы 37-сімен келіссөз жүріп жатыр. Қостанайда қар тазарту жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. 300-ге жуық техника мен коммуналшылар күшейтілген кестеде қала көшелері мен аулалардағы ағылпадан тазартуда. Айкөмек орталығына қар тазалау жұмыстарына байланысты 254 арыз келіп түскен. Осы мәселені бір жақты қылу үшін қалада сенбілік жұмыстары қолға алынды. Оған өткен аптада 265 техника жұмылдырылса, қосымша тағы 374-і жәрдемге келді. Барлығы 180 нысан қамтылды. 4 шағын аудан көшелері бүгінгі күні қардан толық тазартылды. Олар Қонай, екінші Қостанай, Сыраитель, Мөлтек ауданы және Дружба ауылы. Қала әкімі жұмысты бұдан да жандандыру керектігін ескертті. Үш күннің ішінде 32510 метр куб қар шығарылды. Қараша айынан 15-ші қаңтарға дейін 450000 метр куб шығарған болатын. Біздің сенбілікте тазартқан қар соның 10% құрайды. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Қар еріп жатыр. Сондықтан қарап отыруға уақыт жоқ. Қолдан келгенше тырысып, қаланы ағылпадан тезірек тазарту керек. Ұзынкөл ауданына қарасты Обаған ауылының балалары енді ағылшын тілін еркін әрі жетік меңгеретін болады. Өйткені мемлекеттік бағдарламаның арқасында жас мамандар дипломмен ауылға ұранын ұстанып, шалғай елді мекендерге жұмысқа орналасуда. Сол сияқты ауылда өзге де әлеуметтік мәселелер оң шешіліп, халықтың тұрмысы түзеліп келеді. Жұлдыз Кенжебай Қостанай мемлекеттік педагогикалық институтында ағылшын тілі пәні мұғалімі мамандығын бітірген. Оқуын аяқтаған жас түлікке ұстаздары жол сілтеген. Таныс емес Шалғай ауылға баруды кезінде уайымдаған жас маман бүгінде еш өкінбейтінін айтады. Қазіргі таңда ол Обаған жалпы білім беретін мектебінде мұғалім. Кірдім. Жалпы осы ауылға, осы менің бірінші жылым, 6 ай болды жасап жатқан оқу жылы басталғалы бері. Ауылға келу басында әрине қорқыныш болды менде. Одан кейін, келгеннен кейін ауыл тұрғындарының, яғни осы өзімнің ұжымымның мені жылы қарсы алуына жақсы. Ауылдық жерде жұмыс істеу, ол өте оңай. Сабақ барысында ағылшыннан көбіне әнір ретінде кейбір кластарға басқа да сөз жұмбақ или сөзді жаттау сияқты тәсілдермен ағылшынды үйретемін. Мемлекеттік бағдарламалардың арқасында ауыл тұрғындарының тұрмыс сапасы да жақсаруда. Мәселен, жайлы өмір сүру үшін жаңа жол салынып, байланыс желісі толығымен орнатылған. Өркениетке ұмтылған ауылда құны 3 миллион теңге болатын су тарату пункті ашылған. В 2021 году у нас установили связь. Былтыр бірқатар жаңа нысандары бой көтерді. Енді ескілеріне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Мысалы, балаларға арналып ойын алаң ашылды. Білім ордасы жаңғыртылды. Алдағы уақытта 20 миллион теңгеге балаларға арналған спорттық нысан салу жоспарлануда. Көшелерді қосымша жарықтандыру жұмысын жалғастырамыз. Ауылымыз жылдан жылға көркею үстінде. Ауылда серуендеуге арналған көпшілік демалатын орындар жетерлік. Атқарылған игі істерге жергілікті тұрғындар дән риза. Болашаққа жоспарланған істер осы қарқыннан таймаса екен деген тілек бар Бұқара көкейінде. Ауылда жаңа үйлер салынып жатыр. Ауылды көрген шығарсыз, асфальт бітті. Сол осында үйге көшіп кеттік, ішінде су бар, пеш жақпаймыз, бәрі газ жатып, 2-3 жыл болған шығар енді. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы Обаған ауылында өз нәтижесін бере бастады. Тұрғындар тарапынан білдірілген ұсыныстарды орындау ауылда жүйелі жолға қойылған. Бұл қордаланған көптеген инфрақұрылымдық мәселелердің оңтайлы шешілуіне тікелей әсер етуде. Айдана Манатқызы, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы. 1 сәуірде балаларды 1 сыныпқа қабылдау басталады, ол қазір электронды форматта жүргізіледі. Биыл облыс мектептеріне 11 мыңға жуық 1 сынып оқушылары келеді деп күтілуде. Естеріңізге сала кетейік, дайындық деңгейіне қарамастан 6 жасқа толған немесе осы жылы толатын балалар қыркүйек айында мектеп табалдырығын алғаш аттайды.
Еліміздің оқу ағарту министрлігі аталынлар өтініші бойынша балаларды білім беру ұйымдарына қабылдау қағидаларына өзгерістер енгізді. Бұрын бірінші сыныпқа қабылдау мерзімі 1 сәуірден 1 тамызға дейін іске асырылса, енді ол 1 сәуір мен 31 тамыз аралығында өтеді. Құжаттарды e-gov.kz электрондық үкімет порталы арқылы тапсыруға болады. Бұл өте ата-аналарға жаңа немесе заңды өкілдерге жаңа жеке өздерінің кабинет ЭЦП арқылы толтырады. Оның ішінде жаңағы өздеріңіз білесіз, тағы да біздердің жаңа САКО электрондық мектеп электронды портал арқылы өтініш беруге болады. Құжат қабылдау 3:1 қағидаты бойынша жүргізіледі. Яғни мектептің қызмет көрсету аумағынан алғашқы 3 өтініш, содан соң басқа учаскеден тек 1 өтініш қабылданады. Ата-аналар назарын аударатын тағы бір жайт, қабылдау 31 тамызға дейін жүргізілсе де, білім беру мекемелеріндегі сынып жиынтықтарының саны шектеулі. Ал Қостанайдағы сұранысқа ие мектептерде бос орындар қабылдау аяқталар күннен әлдеқайда ерте толтырылады. Қандай құжатта болу керек? Ең біріншіден ата-аналар немесе олардың заңды өкілдерінің өтініші, екіншіден баланың жаңа туу туралы куәлігінің көшірмесі, сканерленген, және де үшінші құжат ол баланың денсаулық жағдай туралы анықтама, ол да сканерленген 065 нысан бойынша жаңағы анықтама болу керек. Және де бала денсаулығы паспорты сканер көшірімі, яғни 026 жаңағы 026 үшінші жаңа нысаны бойынша бала туралы жалпы мәліметтер бар бөлімде жаңа иммунопрофилактикалық іс-шаралар туралы ақпарат, 5 жастан 7 жасқа дейінгі жоспарлы профилактикалық тексерулер туралы мәліметтер бар егу картасы. Бұл міндетті түрде. Бірінші сыныпқа баратын бала бір оқу жылы ішінде дайындықтан өтуі керек. Алайда мектеп алды даярлық сыныптарында қайда оқыту қарастырылмаған. Мемлекеттік білім беру ұйымдарында даярлық шаралары ақысыз жүргізіледі. Мектеп табалдырығын аттар кезде баланың деңгейінде қарамайды. Қай мекемеден келген ол деген балабақшадан келуі мүмкін, ол деген жаңағы мектеп алды даярлық тобынан келуі мүмкін, ол деген жаңағы жеке меншік тіпті студияларда жаңағы мектеп алды даярлық дайындығын сол жерден алған шығар. Ол деген мектеп деген оның ешқандай айырмашылығы жоқ. 9-ші сынып түлектері мен олардың ата-аналары үшін де маңызды жаңалық бар. Білімін колледжде жалғастырғысы келетіндерден өтініш қабылдау мерзімі 31 тамызға дейін ұзарды. Егер оқушы әртүрлі себептерге байланысты колледжге түсе алмаса, 10-ші сыныпта өз мектебіне қайта орала алады. Айдын Шайкенов, Алекс Итник, Қостанай телеарнасы. Жыл сайын біліктілігі жоғары ұстаздар саны артып келеді. Оны одан әрі жетілдіру үшін педагогтерді аттестаттаудың жаңа тәсілдері қолданылатын болады. Яғни сынақтан өту ережелеріне өзгерістер енгізілді. Бұл туралы білім басқармасының мамандары мәлім етті. Өткен жылдың 29 наурызында мемлекет басшысы аттестаттауды жетілдіру бойынша тапсырма жүктеген болатын. Осы себепті білім министрлігі ережелерге біршама өзгерістер енгізді. Аттестаттау мектепке дейінгі, орта, кәсіптік және қосымша білім беру, арнайы және инклюзивті білім беру педагогтарына қатысты. Ереже жобасына 15 негізгі норма енгізілді. Бұл өзгерістер ұстаздардың сабақ берудегі біліктілігін арттыру үшін жасалған. Балалардың болашақта қандай болып шығатындығы оны оқытқан мұғалімге де қатысты. Бұл сапалы білімге негізделген және тәлімгерлердің потенциалын жоғарлатуға да әсерін тигізетіні сөзсіз. Егер педагог уақытша еңбекке жарамсыз болса, декреттік демалыстан шықса, онда оның біліктілік санатының қолданылу мерзімі 2 жылға дейін ұзартылады. Бұл бұған дейін 1 жылдық мерзімде ғана болатын. Орын алған өзгерістердің алғашқысы комиссияларға байланысты. Олар қаңтардан маусымға дейін жұмыс істейді және жылына бір рет шешім шығарады. Бұл мұғалімдерге 1 қыркүйектен бастап жалақыға қосымша тиісті жәрдемақы алу үшін ойластырылған. Білім беру ұйымдары аттестатталатын педагогтарға материалдарды қалыптастыруға көмектесетін болады. Бұл өзара келісімді және ұжымдағы ынтымақтастықты нығайтуға ықпал етеді. Сынақтан өткен әрбір педагогқа басшылық тарапынан нақты қолдау көрсетіледі. Бірінші, екінші және жоғары санаттағы ұстаздарға ерекше мүмкіндіктер бар. Жаңарған ережелерде олар кез келген біліктілік санатын таңдай алады. Және нәтиже жақсы болып жатса, таңдаған санатқа тағайындалады. Жаңа ережелермен толығырақ ашық нормативтік құқықтық актілер сайтында танысуға мүмкіндік бар. Гүлім Қажымқызы, Алекс Итник, Қостанай телеарнасы. Лев Толстой атындағы облыстық әмбебап кітапханасында ардагер ұстаз Қазақстан Республикасының білім берушісінің үздігі педагог Биялаш Сүйінкинамен кездесу өтті. Тағылымды шараға шәкірттері өңірдегі танымал жазушылар мен студенттер қатысты. Ұстаздың ұлы қызметі жас буынға үлгі екенін тілге тиек етті жиналғандар.
Биялаш Сүйінкина өңіріміздегі білім жүйесінің дамуына зор үлес қосып, біліктілігімен дараланған ұстаз. Қостанай облысы Наурызым ауданының тумасы. Шерек қазір білім ордасында қажырлы еңбек етіп, мыңға жоқ шәкірттің зейінін ашқан. Қиында күрделі қызметімен қатар жергілікті республикалық басылымдарға мақала жазып, мұғалімдерге арнап әдістемелік оқулықтар шығарған. Жалпы мен білім беру саласында жарты ғасырдан асып бара жатыр. Кезінде Спандер Көбеев, педагог жазушы, ол кісі де сол 70-тен асқанша білім беру саласында жұмыс істеген екен, 50 жылдан астам. Мен де сол кісі ұқсап, мінекей, енді жас болмасам да осы салада әлі күнге қызмет атқарып келе жатырмын. Мен енді тек қана сабақ берумен айналысқан жоқпын, жалпы өзім жазуды бастадым ғой сол 75-ші жылы. Алғашқы мақалам сол 75-ші жылы шықты. Өзімнің әріптесім физика пәнінің мықты мұғалім болған Тынбұл Жембаевна туралы еңбекпен келген абырой. Содан бастап жазам ғой. Ізденімпаз ұстаздың алғашқы кітабы 2019 жылы «Кәсіптік қазақ тілін оқыту әдістемесі» деген атпен жарық көрген. Бүгінде тағы бір еңбегі баспаға дайындалуда. Биялаш Балтақызының білімге құштарлығы жастайынан басталып, оны өз ортасында дара етті. Болашақ ұстаздың бұл қызметке деген жоғары қабілетін Қыздар педагогикалық институтында бірге оқыған құрбылар да байқаған. Ол өте еңбек қорадам, Биялаш. Бір минутым оның текке кетпейді. Кітапты көп оқитын. Біз Биялаш болды ғой деп тиып тастайтынбыз, бірақ оған да қарамайды. Өзі өте ізденімпаз ұстаз. Мақалалар менде үйде де бар. Мақалалар газеттен оқып алсам, жинап, кесіп аламын да жинап қоямын Биялаш туралы. Өйткені оның өзі оның еңбек қорлығы. Білікті ұстаз қызмет жолында әр оқушыға ерекше көңіл бөліп, шәкірт жүрегінен орын тапқан. Бүгінде үлгілі педагогтың тәлімін көргендер өз бағытын тауып, Қазақстанның түкпір-түкпірінде жоғары қызметтер атқаруда. Филология факультеті 33-ші топтың жетекшісі, кураторы болды. Апай біздің тілге деген құрмет, елге деген құрмет, және де қыз баланың болашақта ана болатынына да айтып, бізді тәрбиелеп, осы жолға жетелеп үйреткен алғашқы осы үлкен өмірге қадам басқандағы алғашқы ұстазымыз. Биялаш апай қатал болған жоқ. Қатал болмай-ақ, өзінің сондай аналық мейірімімен қыздарды жұмылдырып, біз апайды ана сияқты, ана ретінде сыйлатып тұратынбыз. Ардагер ұстаз зейнет жасынан асса да әлде еңбектен келеді. Биялаш Балтақызының ұстаздық қызметі көпке өнеге, жастарға үлгі. Ақбота Дүйсенбай, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Биыл әлеуметтік қызметкерлер порталы арқылы мүгедек жандар 145 мыңнан астам қызмет алды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше, портал мүгедектігі бар адамдарға 16-дың техникалық құралдары мен қызметтерін өндірушіні және жеткізушіні өз бетінше таңдауға мүмкіндік береді. Көмек түріне тапсырыс беру, көрсетілетін қызметті алушының цифрлық қолтаңбасымен растау арқылы жүзеге асырылады. Тапсырыс берілген 16-дың техникалық құралдарын жеткізу немесе өз бетінше әкету арқылы алуға болады. Мүгедектігі бар адамдарды 16 құралдарымен қамтамасыз ету протездік ортопедиялық, сурдотехникалық, тифлотехникалық және гигиеналық құралдар, сондай-ақ кресло, арбалар беруді қамтиды. Әлеуметтік қызметтер порталы автоматтандырылған ақпараттық жүйесін енгізу, мүгедектігі бар адамдардың құқықтарын қамтамасыз ету және өмір сүру сапасын жақсарту жөніндегі ұлттық жоспар шеңберінде қарастырылған. Порталды пайдалану бойынша консультацияларды қолдау байланыс орталығынан, яғни 1414 бірыңғай нөмір арқылы хабарласуға болады. Өзге де тақырып төңірегінде 1 наурыз бен 5 сәуір аралығында Қазақстан Республикасының мемлекеттік күзет қызметі өкілдері барлық облыс орталықтары мен республикалық маңызы бар қалаларда үміткерлерді таңдау және зерделеу жүргізіледі. Үміткерлердің жасы 18 бен 27 жас аралығында, бойы 180 сантиметрден төмен емес және 195 сантиметрден жоғары емес. Білімі орта білімнен төмен емес, денсаулығы жақсы болуы керек. Жоғары білімді спорттық жетістіктері мен разряды бар шақыртушыларға басымдық беріледі. Іріктеуден өткендер мерзімді қызметін Астана және Алматы қалаларындағы әскери бөлімдерде атқарады.
Қазақстан Республикасының мемлекеттік күзет қызметі қатарында мерзімді қызмет сарбаздары, Қазақстан Республикасы президентінің және басқа да күзетілетін адамдардың қауіпсіздігін қорғау, рәсімдік және протоколдық іс-шараларға қатысу, Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы мен Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасы эталондарын күзету секілді айрықша міндеттерді атқарады. Мерзімді қызмет атқару барысында жас сарбаздар тәжірибелі нұсқаушылық құрамның жетекшілігімен әскери іске үйренеді. Жауынгерлік және арнайы даярлық сабақтарында әскери мамандықтарды меңгереді. Және әрі қарай кадрлық тұрғыдан өсуге мүмкіндігі бар. Мерзімді қызмет аяқталған соң, олар өз қалауы бойынша келісімшарт бойынша әскери қызметті жалғастыра алады. Одан әрі арнаулы мемлекеттік органның қызметкері және офицері болып күзетілетін адамдар мен объектілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша міндеттерді атқара алады. Мерзімді әскери қызмет атқарған азаматтарды әлеуметтік қолдау бойынша белгіленген барлық жеңілдіктер қолданылады. Ал ішкі істер органдарының кейбір санаттағы қызметкерлері кезектен тыс аттестациядан өтеді. 2023 жылдың қорытындысы бойынша өткен ішкі істер министрлігінің кеңейтілген алқа отырысында мемлекет басшысы биыл ішкі істер органдарының кейбір санаттағы қызметкерлерін кезектен тыс аттестаттаудан туралы министрліктің бастамасын қолдады. Осыған сәйкес аттестациялау 1 сәуірде басталады. Аттестаттаудың мақсаты басшы лауазымдары талантты және кәсіби білікті қызметкерлермен жасақтау үшін кадр резервін қалыптастыру. Тәртіп сақшысы болуды мақсат тұтқан адам бірінші кезекте өз жұмысын жақсы көруі тиіс. Отанға, қоғамға қызмет ету, азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету негізгі міндет екенін есте ұстау қажет. Аттестаттаудың қорытындысы бойынша еліне адал қызмет ететін интеллектуалды және жеке қасиет тұрғысынан жоғары деңгейдегі нағыз 21-ші ғасырдың заманауи полициясының қызметкерлері көзге түсіп, сапалы кадрлық резерв қалыптаспақ. Аттестациядан жеке құрамның 6% өтеді және қызметкерлер кәсіби жарамдылықты анықтау бойынша нормативтерді тапсырып, физикалық және оғату дайындығы тексеріледі. Сол сияқты Қазақстан Республикасының заңнамасы және логикалық ойлау қабілеттері бойынша компьютерлық тестілеуден өтеді. Қостанай қолөнершілердің еңбегі ақпараттық энциклопедиялық рекордтар кітабына енді. Өнер шеберлері республикалық команданың құрамына іріктеліп, кесте тігу техникасымен 15 метрлік жалау жасап шықты. Нұргүл Дүйсенбайқызы 3-ші топтағы мүмкіндігі шектеулі жан. Бала кезінен қазақтың әшекей бұйымдарына дейін қызығушылығы ерекше. 16-17 ғасырлардан қалған білезік сырғаларды жинайды. Одан бөлек қолөнермен айналысады. Өткен жылы осы өнерін елордалық шеберлердің бірі байқап, республикалық сайысқа қатысу туралы ұсыныс білдірген. Бүкіл еңбегімді көріп, Астанада хас шебер Жуар ханым деген кісі бар. Сол кісі өзіме жеке де шығып, сіз бізге өнеріңізді көрсетесіз бе, қол шеберіңіз бізге ұнады. Өз қолыңызды өз өніңізбен айналысады екенсіз. Біз Қазақстанның отандық өнімін шығарғымыз келеді. Мен келсе кетіп, сосын мен өзімнің тобыма 9 адам шақын апарам дедім. Ол кісі келісті. Сөйтіп біз 9 адам болып бардық. Оның ішінде әртүрлі немен айналысатын қыздар өзара өзінің кожамен, ағашпен, матамен, көрпемен, мен әшекейліктермен. Соны апарып біз Астана өкіліне барып, біз қас шеберінің фестиваліне қатысып, 300 шебер адамның ортасынан біз өзіміз алға қарай көрсете білдік деп өзіміз айта аламыз, жемістікке жедік. Қас шебер жобасы аясында зергерлер жасаған жалау көздің жауын алады. Оның ұзындығы 15, ені 6 метрді құрайды. Әсіресе біздің облыстың қатысушылары ерекше көзге түскен. Сондықтан еліміздің түкпір-түкпірінен келген 300 қатысушының арасынан үздік деп танылды. Қас шебер сайысы 90 айында ұйымдастырылды. Бүкіл Қазақстан бойынша 300-ден астам адам қатысты. Барлығы бірге кесте тігу техникасы арқылы еліміздің туын жасап шықты. Ондағы негізгі мақсат мемлекеттік рәміздерімізді ұлықтау, насихаттау. Қолөнерді дамыту, ұлттық құндылықтарымызды насихаттау да шараны ұйымдастырушылардың негізгі көздегені. Бірақ Арлан Аңқауов бұл кәсіппен айналысу үшін алдымен сурет сала білгеннің пайдасы зор дейді. Шебер өзі суретші болу керек. Қолөнерсің барлықтары суретші болмай, ол қолөнерші бола алмайды. Ол суретші Алладан берген ол сый, және сол берген қасиет, сол қасиет құндықты біз құрметтеп, оны бағалап,
келер ұрпаққа көрсетіп білдірсек, біздің мәдениетіміз жоғалмаса, тілді біздің дінімізді жоғалмайды деп сенемін. Сайыс қатысушылары дипломдармен, арнайы сертификаттармен марапатталды. Іс-шара барысында олар ұлттық нақыштағы өнімдерге сұраныс артып келе жатқанын тілге тиек етті. Бір қуантарлығы, қазір қолданбалы өнермен тек аға буын ғана емес, жастар да айналса бастаған. Гүлімқажынқызы, Радион Бабич, Қостанай, телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай, келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.